Тәуелсіз Қазақстан Республикасының 1993 жылы төл конституциясының қабылдануы бүкіл ел тұтастығы мен бірлігінің сонымен қатар еліміздегі жаңа сот жүйесінің іргетасын қалады. Айбынды атазаң сот билігінің ұйымдастырылуы мен қызметінің негізгі қағидаларын бекітіп берді. Соттар мен судьялардың мәртебесі конституциялық заңдармен белгіленетіндігі, нақтылы істер бойынша сот төрелігін жүзеге асыру мәселелері жөнінде судьялардың есеп бермейтіндігі сынды бірқатар тұжырымдар атап көрсетілгенді. Жаңа конституция сот үстемдігін орнатып, сот төрелігін жүзеге асырудың құқықтық кепілдіктерін нығайтты. 1995 жылы қабылданған конституциядан соң құқықтық салада көптеген өзгерістер орын алды. Соның бірі жергілікті соттардың сайлау тоқтатылып, оларды елбасы тағайындайтын болды. Ал бұл Нұрсұлтан Назарбаевтың сот жүйесіне деген тікелей қамқорлығының белгісі. Соттардың негізгі жұмысы әділде заңды шешім шығару болатын болса, кез келген құқығы бұзылған азамат бірінші сатылы сотқа арызын беріп, өзінің даулы мәселесін шешуге құқылы. Егер бірінші сатылы соттың шыққан шешіміне қанағаттанбаған жақ болатын болса, ол облыстық соттағы апелляциялық алқаға шағымданады. Апелляциялық алқа бірінші сатыдағы соттың кеткен кемшін тұстары болатын болса, түзетіп бұзылған құқықты орнына келтіреді. Ол шешіммен де келіспеген тараптар облыстық соттың кассациялық алқасына шағымданады. Бүгінгі күні елбасымыз бен жоғарғы сот төрағасының қойып отырған нақты тапсырмаларының бірі кез келген құқығы бұзылған азаматтың құқығы жергілікті соттарда өз орнына келтірілуі. Егер жергілікті соттардың әрбір сатысы өзінің алдына қойылған міндеттерді толыққанды атқаратын болса, онда біздің құқығы бұзылған азаматтарымыз Астанаға аттатылып шабылмайтын болады. Жаңа 21-ші ғасырға аяқ басқан тұста Қазақстан Республикасының сот жүйесі мен судьяларының мәртебесі туралы заң қабылданып, судьялардың кадрлық және әлеуметтік мәселелері түбегейлі шешілді. Ал судья қызметіне тағайындау ашық және конкурстық негізде жүргізіле бастады. Сонымен қатар қойылар талап та күшейді. Дамыған 50 елдің қатарына қосылып, енді үздік 30-қа ұмтылған мемлекетіміздің даму стратегиясын жүзеге асыруда сот жүйесінің алар орны ерекше. Күнделікті дау-дамайдан бастап, түрлі деңгейдегі қылмыстық істердің шешімін табу нағыз әділ соттың мойнына артылған жүк. Нар жолында жүк қалмайды. Маңғыстау облыстық соты, елбасымыз бен Қазақстан Республикасы жоғарғы соты тарапынан қойылған міндеттер мен талаптардың үдесінен шыға білді. Маңғыстау облыстық соты республика соттарының елеулі тармағы болып саналады. Облыс көлемінде 80-нен аса судья қызмет етеді. Маңғыстаудағы соттың да өзіндік ашылу, қалыптасу, даму тарихымен жинақталған тәжірибесі және өнегелі дәстүрлері бар. Сот жүйесінде саласында жұмыс жасағаным 81-ші жылдан Совет үкіметінен бастап жұмыс жасадым. Енді 91-ші жылы егемендік алғаннан кейін көп өзгерістер болды. Елімізде халқымызда сот жүйесінде де көп өзгерістер болды. Оны білесіңдер. Енді баяғы кезде мен өзім салыстыруға болады Совет үкіметінің кезінен. Біз қандай ғимаратта отырдық, қандай кеңсе болды. Мына мысалы техника дейді, автокөлік, ол кезде мына пишущий машинка дейді ғой, механикалы түрде болды. Қазір содан кейін мысалы құжаттың бәрін көріп отырсыңдар, 2000 жылдары көп өзгеріс болды сот жүйесінде. Қазіргі кезде 100% ыстық қараса, соны мен өзім ойлаймын, 98% дұрыс шешіледі. Адамдардың мысалы кім келіспейді сот шешімімен. Енді екі жаққа да шешпейді ғой сот. Біреудікі дұрыс болады, біреудікі дұрыс болмайды. Ақ пен қара бірге жүреді ғой. Сондықтан ол кім сотпен шешіммен келіспесе, сол кісі алады да содан кейін арыз береді. Маңғыстау облыстық соттарының құрамында 5 аудандық, 3 қалалық, 1 әскери, 2 әкімшілік және бірден бір мамандандырылған қылмыстық, экономикалық жасөспірімдер соттары жұмыс істейді. Маңғыстау түбегінің сот жүйесіне 25 жылдық еңбек тәжірибесі бар білікті заңгер, білімді басшы, көптің алғысын арқалаған қазы Әміріп Досжан Сарманқұлұлы басшылық етеді. Маңғыстау облыстық сотының кассациялық алқасы өзінің жұмысын өз деңгейінде жүргізіп отырып,
осы қойылып отырған мәселені өз деңгейінде шешіп отыр деп айталамыз. Өйткені статистикаға жүгінетін болсақ, биылғы бірінші жарты жылдық қорытындысы бойынша Маңғыстау облысының азаматтық істер бойынша қараған істер бойынша бір ғана іс шешім бұзылып, қылмыстық істерден бір үкім өзгеріп отыр. Бұл өте жоғары көрсеткіш. Сонымен қатар облыстық соттың апелляциялық, кассациялық алқаларында азды көпті кеткен кемшін тұстары болатын болса, бірінші саты соттарының ол өз шешімін тауып отыр. Бүгінгі күні елбасымызбен жоғары соттың төрағасы қойып отырған үлкен межелер деңгейінен шығу үшін Маңғыстау облысы соттары бұдан ары қарай да өздерінің жұмысын жандандырып жақсарта бермек. Сот жүйесінің өзіндік қалыптасу, іздену, өсу жолы бар. Ең бастысы тәуелсіздігіміздің бір жемісіндей елімізде тәуелсіз сот билігінің орнығын қамтамасыз ете алған терең әрі сапалы өзгерістер болатындығы анық. Елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың еліміздің тәуелсіздік алған алғашқы күндерінен бастап республикамыздың сот жүйесін жетілдіру ісін ерекше қолға алып, сот реформасын кезең-кезеңмен ілгері жылжытуда тұрақты қамқорлық көрсетіп келеді. Бұл әрине қуанышты жайт. Сот жүйесінің жаңа тәуелсіз елімізбен бірге бастау алуы мен жетіліп отыруында республика судьяларының өткізіліп келе жатқан съездері аса маңызды рөл атқаруда. Елбасы 2013 жылдың 20 қарашасында өткен Қазақстан судьяларының 6 съезінде қазақта билік айту оңай, біліп айту қиын деді. Әділқазылық ету кез келген судьяның қасиетті парызы. Ол үшін заңды 5 саусақтай білу жеткіліксіз. Ең бастысы бей адал болу керек. Елбасы судьяларға сенім арта отырып, жекелеген судьялардың кәсіби біліктілігінің төмендігі, моральдық, этикалық бейнесінің нашарлығы сот жүйесіндегі кемшіліктің бірі екенін ескертті. Жақында ғана осы жаңа заңдар қабылданды, елбасы қолымен. Келесі жылдан бастап заңды күшіне енеді, өзіміздің қолданысқа алынып. Қылмыстық жүргізу және қылмыстық атқару кодекстер. Яғни, бұл жаңа заңдарменің қолдануымен біздің жалпы сот тәжірибемізде біз көп өзгерістерді және өзіміздің сот тәжірибесінде жұмысымызда көп өзгертулер болады деп ойлаймыз. Өйткені мына жаңа заңдардың жалпы мұраты мына азаматтардың заңды құқықтары мен мүдделерін қорғау. Және оның ішінде сотталған адамдар дейміз ғой, сол осы сотталғандардың адамдардың бас бостандығынан айыру жазасын азайту. Жалпы аса ауыр қылмыстар бойынша әрине ол жаза тиісті, қатан болуға тиісті, бірақ та өздеріңіз білгендей көп қылмыстар сондай санаттарға жатпайды. Осындай қылмыстар бойынша ең бастысы осындай қатан жазаны қолданбай, балама әртүрлі басқа жазаларды тағайындау. Оның ішінде мына жаңа қылмыстық кодексі айтатын болсақ, көп құрамдар бойынша айыппұл түрі жаза қолданылады келесі жылдан. Мемлекет басшысы аталмыш съезде бірқатар мәселелерді атай келіп, соның ішінде сот төрелігін жүзеге асыруда бұқаралық ақпарат құралдарының рөлі зор екендігін айтты. Бұл туралы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев бұқаралық ақпарат құралдарының күш-жігері арқылы қоғамда сот билігіне қатысты жағымды және ілтипатты көзқарас қалыптастырған жөн деді. Осы бағытта Маңғыстау облысы соттарының бақпен тығыз байланыс орнатып, сот жүйесі мен судьяның имиджін көтеру, халық пен сот арасында байланыс орнату, халыққа құқықтық білім беріп, заңнамалармен таныстыру жұмыстарын белсенді жүргізуде. Маңғыстау облыстық сотының арнайы құрылған веб-сайтында бұқаралық ақпарат құралдары өкілдері мен қарапайым азаматтарға арналған жан-жақты ақпарат жарияланып, ол күнделікті жаңартылып отырады. Қоғамда қызығушылық тудырған істер журналистердің қатысуымен өткізілуде. Сот жүйесінің жұмысы ашықтық пен жариялық түрде жүргізіліп, ол бойынша бұқаралық ақпарат құралдарында сот ақпараттары жүргізіліп отыруы тиіс. Бұл мәселе бойынша Маңғыстау облысының соттары бұқаралық ақпарат құралдарыменен тығыз байланыста. Бұл мәселе
яғни бұқаралық ақпарат құралдарымен жұмыс жүргізу мәселесі Қазақстан Республикасы жоғарғы сотының басты бақылауында, сондай-ақ облыстық соттың төрағасының да жіті назарында. Облыстық соттың төрағасынан бастап алқа төрағалары, судьялары, сондай-ақ ауданда қалалық соттардың төрағалары мен судьялары жергілікті газет беттерінде, сондай-ақ республикалық газет беттерінде сот қызметі жайында, мемлекеттік қызмет туралы, алқабилер институты туралы, есірткімен күрес жөнінде, сыбайлас жемқорлық туралы тақырыптарды, сондай-ақ жаңадан қабылданып жатқан заңнамаларға бойынша да, немесе өзгертілген, толықтырылған жағдайларда мақалалар жазып, оны жариялап отыр. Судья этикасының кодексінде судья тәртіптің ең биік өлшемдерін бекітуге ұмтылуға тиіс делінген. Елбасымызда судьялардың сот төрелігін тек заң мен арождағы басшылық қала отырып шығаруға тиіс екендігін қадап айтып келеді. Бұл туралы судьялар жасағын қалыптастырудың тәртібін түбегейлі түрде қайта қарау қажет. Жоғары соттан бастап бүкіл сот жүйесіне өздерінің жауапкершілігі мен біліктілігін арттыру, сөйтіп өз жұмысын жетілдіруді өздері бастап алу талабы қойылады деп 2012 жылғы халыққа арнаған жолдауында сот алдында үлкен міндет жүктеді. Судьялардың заңды бұзуы жұрттың бәріне жария етілетіндей төтенше оқиға болуға тиіс деп қатаң ескертілді. Сот ғимаратына кез келген азамат есіктен кіргеннен хатшыдан бастап судья төрағаларға дейін қарап отырып сот беделін айқындайды. Комиссияның басшылығыменен Қазақстан гүлденіп жеңістен жеңіске, жемістен жеңіске гүлденіп өсіп жатырмыз, өркендеп жатырмыз, жетіп жатқан жетістіктерге ұшан теңіз қол жетпейді. Соны мақтан етеміз қазір біздер. Өмірдің көп қиыншылықтарын көрдік, қазіргі жағдайларымыз дейтін өте жақсы, мына соттарымыздың барлық жағдайлары жасалған, халық дейтін соттың алдына қазір бар уақытта ренжімей келетін болады, ренжімей кететін болады. Медиация сот жүйесіндегі жаңа бағыт, ал бұл жерде кәсіби судьялардан құралған медиаторлар бар. Медиация туралы Қазақстан Республикасының заң талаптарын, қылмыстық процестердегі медиация заңының нормаларын рәсімдеу жағын қарастырады және тараптардың сотқа жүгінбестен бұрын сот алдындағы дау-дамайды медиаторлар арқылы шешуін қамтамасыз етеді. Процесті жүргізу барысында медиация туралы Қазақстан Республикасы заңының іс жүргізу талаптарын қатаң сақтау, медиацияның қолдану барысында заң талаптарына атүсті үстіртін қарауға жол берілмейді. Процеске кәсіби емес медиатордың қатысуы мүмкін емес екенін және баса айтады. Маңғыстау облысы судьялары толассыз еңбектің арқасында көпшіліктің алғысымен түрлі марапаттарға да ие болуда. Соңғы 3 жылдың ішінде Маңғыстау облысы бойынша 10 судья сот жүйесіндегі ең мәртебелі марапаттың бірі Қазақстан Республикасы судьялар одағының 3 би құрмет атағын иеленді. Қатарымызда құрмет ордені иегері, сот жүйесінің құрметті қызметкері құрмет белгісінің Қазақстан Республикасы жоғарғы соты мен судьялар одағының құрмет грамотасы мен алғыс хаттарының иегерлері бар деп мақтан шетеді судьялар. Судьялар мен мамандар тек жұмыспен ғана шектелмей, спорттық шараларға да белсене атсалысып, салауатты өмір салтын насихаттауға өз үлестерін қосып келеді. Ал судьялардан құралған облыстық соттың әділет футбол командасы бәсекелі бәйгелерде топ жарып, байрақ алып та жүр. Соттардың тәуелсіздігі өлшемі бойынша өз көрсеткішін жақсартып, әлемдік рейтингте 88-ші орында тұр. Еліміздің алдыңғы қатарлы 30 елдің қатарына қосылуы үшін бұл көрсеткішті әлде арттыру керек. Ол үшін соттар жұмыс сапасын 3 есеге жақсартуды көздеп отыр. Халық пен соттардың арасындағы қарым-қатынасты өз деңгейінде дамыта отырып, халқы заңын сыйлайтын, сотына қылаусыз сенетін қоғам орнатуға барынша күш жігерлерін салып келеді.